Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгін сіздермен бірге өтетін жаңа тақырыбымыз қазіргі заманғы өнер мұражайы. Барлық тапсырмалар жаттығу жауаптарымен беріледі. Міндетті түрде лайк басып, оқушылар, бүгін сіздермен бірге қазіргі заманғы мәтінді оқып, комментарий жасап оқыңдар. Сұрақ, мысалы, мұражайға баруды, экспонат тамашалауды ұнатасың ба? Иә. Мәскеудегі Эрмитаж мұражайын білемін. Әлем бойынша қандай мұражайды білесіздер? Сол сұраққа жауап бересіздер. Дәл осылай жауап беру бұл міндетті емес. Келесі екінші тапсырмада осы мәтіннен термин мен кәсіби сөздер теріп алу керек. Бізде терминдерге өнер мұражайы, декрет, шығыс мәдениеті, кәсіби сөз, сәулет ескерткіші, көркем сурет, мүсіндеме, кескіндеме, сурет, қолданбалы, безендіру деген сөздерді осылай екіге бөліп ажыратып жазасыздар. Және келесі үшінші тапсырмада қосымша интернет көздерін пайдаланып, әлемдегі бірінші мұражайды торлы диаграмма әдісімен сипаттаңдар. Бұл мұражай әлемдегі ең мықты Вашингтон қаласының ұлттық саяжолында орналасқан. Аталған галереяда әлемдегі ең үздік еуропалық және америкалық шеберлердің туындылары жинақталған. Мұнда сурет, графика, мүсін барлығын түгел тамашалауға болады деп жауап берсеңіздер болады. Интернеттен де қарасаңыздар шығады. Мұнда ресми сөздер мен терминдерді қолданып, мұражайға саяхат тақырыбында диалог құрау керек. Диалог құрағанда мұражайға саяхат тақырыбын алып, еліміздегі ұлттық мұражайына барып көргенсің бе? Жоқ, сен барып көрдің бе? Иә, ол Нұр-Сұлтан қаласында орналасқан. Мұражайды суреттеп берші. Ғимарат жалпы 9-шы қабатқа дейін ауыспалы келетін 7 блоктан тұрады. Онда бірнеше залдар бар. Мысалы, Астана залы, Тәуелсіз Қазақстан залы, Алтын залы, Тарих залы, этнография залы деген сияқты. Жалпы осыны қысқартып та жазсаңыздар болады. Бесінші тапсырмада егемен еліміздің мәдени өмірінде мұражайлардың атқаратын рөлі қандай деген сұрақ төңірегінде хабарламалық эссе жазасыздар. Тақырыбын өзіміз қою керекпіз. Оған мұражайлар мәдени мұраның сақтаушысы деп алдым. Бұл ешбір интернет дерек көздеріне көшірілмеген, сондықтан осыны қысқартып, жалпы осыны жазсаңыздар болады. Мұражайлар еліміздің мәдени өмірінде маңызды орын алатын мекемелер. Олар өткеннің құнды деректерін жинап, сақтау арқылы ұрпақтан ұрпаққа жеткізеді. Мұражайларда тарихи, мәдени, ғылыми жәдігерлер сақталып, адамдарға өткен ғасырлар туралы мәлімет береді деп жалпы осыны алсаңыздар болады. Балалар, біздің осымен тақырыбымыз аяқталды. Жалпы осыны түсінікті болса, міндетті түрде лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіздер. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.